Қайырлы күн, құрметті оқушылар мен әріптестер, басқа да көрермендер, GeoGlobus каналына қош келдіңіздер. Каналымыз сіздер үшін қызмет атқаруда. Каналға қолдау білдіру мақсатында жаз лайк, лайк басайық, комментарий қалдырайық, канал бойынша ақпарат басқаларына таратайық. Енді бүгінгі сабақтың тақырыбы жаңа апта, бізде туризм саласындағы маркетология тақырыбын қарастырамыз. 11-ші сынып Назарбаев зияткерлік мектептеріндегі география курсын таңдаған оқушыларға арналады. Бүгінгі сабақта қарастыратын мәселелер, бүгін бірінші ол жергілікті халықтың шетелдік туристерге қарым-қатынасын анықтайлы, одан кейін бизнес мүмкіндіктерін анықтайлы, соның мақсаты зерттеу жоспарын дайындалуын жалпы бойынша айтатын болсақ, туризм саласындағы өнімдерді сатумен айналысу бір жағынан қарайтын болсақ. Енді туризм саласына терминология тоқталайық, көп емес, ол біраз терминология бойынша негізгі тоқталатын болса, бірінші туроператор, турагент, тур және турист дейді, төрт терминология берген. Төрт терминология біраз анықтамасы аталады. Тур, турист деген түсінішер, турагент, туроператор есіп жүрсіндері, бірақ турагент пен туроператорның бір-бірінің қандай айырмашылығы бар екен және әрқайсысы қандай ерекшеліктері бар екен, сол бойынша мәтін беріледі. Мәтін сілтемесінің осы видеоның описание бөлімінде тұрады, соны ашып оқимыз да мәтінді мен танысамыз. Сонда соның ішінде жаңа туроператор, жаңа турагент қызметін толықтай талдарсақ керек, әрқайсысы қандай қызмет атқарады бойынша не істейміз? Мәтінді оқып шығамыз, одан кейін барып анықтамасын тексереміз. Сонда бізде қарайтын болса, туроператор және турагент екеуі немен айналысады? Бірінші туроператор турлар жасайды және туристік агенттіктерге барлық қажет ақпараттар береді. Яғни айтатын болса, жаңағы қонақ үймен келіседі, сол қай мемлекетке барса, сол мемлекетте жаңа болатын әртүрлі гидтік айтатын болса, экскурсиялар болатын болса, солармен келіседі, барлығын бәрін ұйымдастырып, билетін бағасы қанша болатын, самолеттардың бәрін немелерін біліп, ұшу маршруттарын сол бойынша ақпаратты толықтырып және дайындалған турды турагентке сатады. Турагент туроператор дайындаған пакеттік турларды сатумен айналысады. Әрине ол кімдерге сатады? Туристерге сатады, соны сатқан кезде үстінен комиссиясын көреді, қосып ақша қосып, яғни содан пайда табады. Жақсы, келесі, енді тур сатқан кезде тур пакеті не болады? Бірінші ол билеттер болады, барып қайтып келетін, яғни самолетке ұшып барып қайтып келетін, екен трансфер болады, яғни сол мемлекетке барған кезінде жәнегі арнайы жәнегі айтатын болса, осы туризм саласының қызмет атқарып жүрген гидті болсын тағы да басқа кісілер қарсы алады жәнегі келген қонақты. Соны не істейді? Аэропорттан қарсы алып қонақ үйге дейін шығарып тастайды. Келесі тұратын жер міндетті түрде кіреді. Ол неше түннен тұрады? Тұратын жер 5 күн ба, 6 күн ба, немесе 1 апта ма, 10 күн ба? Оны тамақтану, көбінесе тамақтану үшін мұнда кіргізеді, таңғы асты кіргізеді. Өйткені таңғы астын кіргізу себебі, мысалы айтатын болсақ, күндіз турист қыдырып жүргенде ол келіп қайтадан қонақ үйден тамақ ішпейді ғой, ол сырт жақтан тамақ ішкен оған ыңғайлы болады, өйткені қыдырып және сол жақтан және басқа да жердің және тамағын тату мақсатында ыңғайлы болып есептеледі. Көбінесе солай айтатын болса, жәнегі тамақтануға көбінесе таңғы асты кіргізеді, өйткені таңертең ояна салып басқа жерге барғанша не істеу керек, сол жерден дайын асты берген дұрыс қонақ үйде. Одан әртүрлі экскурсиялар болады күндіз бойы және бағдарламаға сәйкес. Бірінші күні не істейді, екінші күні қайда барады, үшінші күні қай жерге экскурсия бар, сол барлығы жаңа гидтің арқасында не істейді, ақпарат беріледі программа. Содан ойын сауықтыру бағдарламасы кешкі, яғни түстен кейін немесе кешкі уақыт аралығында жаңа туристердің айналысатын уақыттарын жаңа демалыс уақыттарын жоспарлау. Жақсы, енді бізге тапсырма берілді. Тапсырма бойынша бізге Жапония және Италия мемлекеттерін саяхаттау үшін кететін қаржыны есептеу керек. Қосымшалар мен әртүрлі приложениелер пайдаланыстырып, жаңа сайттар пайдаланыстырып, сонымен қатар билеттер санын білу керек. Билеттер санын және телефондарындағы флайер ашса немесе басқа да көптеген сайттар бар, сайттар арқылы не істеу керек, авиата ма, чоко тревел ма, сол сайттар пайдалана отырып билеттер анықтау керек. Жапония мен Италияға ұшатын, одан кейін трансфер дейді. Трансфер деген жаңағы аэропорттан қонақжай үйіне дейінгі жаңағы таксидің құны қанша алады екен, соны анықтау керек. Одан тұратын жер, тұратын жеріне жаңағы пәтер болуы мүмкін немесе қонақ үй болуы мүмкін, оның бағасы қанша екен, бір тәуліктікке алатын және неше адамға, тамақтану, таңғы ас крема немесе тамақтану айтатын болсақ, жалпы айтатын болсақ, Италия немесе Жапониядағы жаңағы дәмханаларда, мейрамханалардағы орташа чектің құны, иә, сонымен қоса экскурсиялар, әр мысалы кез келген тарихи нысандарға, табиғи нысандарға бару үшін оның немесе ақылы түрде болуы мүмкін, иә, сол бойынша басқа да шығындарды есептейді. Басқа да шығындар деген енді карманы расходтар болуы мүмкін, күнделікті алынатын немесе үйге қайтқанда әртүрлі сувенирлар алуы мүмкін, иә, осын есептеп шығарамыз. Бұл бізде және сырт жақтағы туризмнің
кететін ақшаның мөлшерін анықтаймыз. Енді келесі екіншісі бізде ішкі туризм бойынша қарастырған Алакөл мен Бурабайға туристік нысандарға саяхат үшін кететін қаржыны есептеу. Ол және тағы да билеттер сомасы қанша кетеді? Мысалы, Алакөлге пойыздар жүрді, пойыздың құны одан кейін Бурабайға қандай таксимен баруға болады ма, немесе жәнегі тағы да қандай пойызбен баруға болады ма, соның бәрін есептейсіздер. Трансфер кетеді, тұратын жер қанша екен, тамақтану қанша теңгені алады, экскурсия мысалы қайтатын жердің болады. Алакөлде көбінесе қонақ үйлерде және демалыс үйлерінде тұратын жер, тамақтану бәрі бірге кіреді, және үш уақыт тамағын береді, соны жататын жерін береді, соның барлығы бәрі және ортақ бір суммаға кіреді. Экскурсиялар, басқа да шығындар осыны есептеп шығасыңдар. Сонда қайсы тиімді, ішкі және туризм нысандарына бару тиімді ме, әлде халықаралық және басқа да туристік нысандарға барған басқа мемлекетте орналасқан тиімді ме екен, соны есептеп шығарасыздар, қанша қаржы жұмсалады. Сонымен қоса сыртқы туризм, мысалы басқа да мемлекетке барған кезде ертеден алып қойсаңыздар, ол билеттер арзан болады әр нәрсенің, иә жақыннан алатын болса олар несе қымбаттай берді. Бірақ сонымен қоса андай жанып бара жатқан деген турлар болды, ол жанып бара жатқан турлар несе өте арзан бағамен сатылуы мүмкін, ол жағдайды қарастыруға болады. Жақсы, енді осыған байланысты және турды жасадыңыздар, есептедіңіздер, осыған байланысты енді қарға не істеу керек? Бізге туризмдегі маркетинг деген бар, сол бойынша өз ойларыңызды жалғастырыңыз. Ол не деген сөз? Жалпы маркетинг сөзін тоқталатын болсақ, ол белгілі бір өнімді, тауар мен қызметтерді өндірушіден тұтынушыға дейін істеу, жылжыту қызметі, яғни тарату, сату болып табылады. Осы бойынша қарастыратын болсақ, маркетинг құралдары не жатады? Іздестіру құралдары, жүйелері, яғни контекстная реклама дейді. Сонымен қоса әлеуметтік желілерде таргетинг жасайтын жарнама, одан кейін блогерларды жалдайды. Блогер арқылы несе жарнамалар, олардың неме көбінесе әлеуметтік басқа да желілерде үлкен аудиториялары бар, иә, сол аудиторияларға несе хабарлама беру арқылы несе. Одан сыртқы жарнама, наружная реклама, ол жәнегі жергілікті тұрғындар үшін арналған және көшедегі әртүрлі билборд баннерлар болуы мүмкін, иә, сол бай есептеледі. Жақсы, енді бүгін сабақ бір түсінікті болатын болса, каналға қолдау білдірейік, каналға міндетті түрде жазып лайк, комментарий қалдырайық, осы канал бойынша ақпаратты басқаларыңызбен бөлісейік. Назарларыңызға рахмет.